Мистер прикольчик емес, достар. Осы түнде жақын пустыньяда кездесеміз. Иә, жарайды. Опа, опа, опа. Пустыняны қайдан тапсам болады? О, о, мына адамнан сұрап көрейін. Маған айтатын шығар. О, а, а, ой, блин, алда келіп. Эй, а, көмектес. А, а. Мынаны бас жасай ма? А, немене? Жоқ. Жоқ, жоқ. Братан, дұрысың ба? Сен. Ол бәрін өлтірді. Братан, сен оны өлтіруің керексің. Ол бірінші тауықты, екінші оны сиырды басынан таяқпен өлтірді. Енді мені ұрды. Ол мені пышақпен өлтірді. Ол қайда болады? Ол көп кездеседі шахтада. А, сосын мен саған жол бердім, братан. Соны өлтір. Ал, мен саған сәттілік тілеймін. А, а, брат, брат, бұл сен білесің бе? Жоқ. Жоқ. Сәлем. Не? Пустыня. О, рахмет саған, братан. А. Солай ғой, братан, мен солай істедім пустыняның жолын. Е, базар жоқ, жындысың ғой, брат. Е, айтпа, жынды істейсің ғой сен. Е, жақсы істейсің ғой. Е, солай қашып кеттің ғой. Не қылдай? Кіскен адамнан терісін алып келді. Я! Брат, достым, сағат не болып кетті? Бақырды, мен ойланып кеттім. Достар, осы балаға тіркеліп кетейік. Сіздер осы видеоны көрсеңіздер, миллион лайк басып кеттіңіздер. Ендеше мен видеомды аяқтаймын. Сау болыңыздар.